Ел шеңберіндегі ерекше күнді үлкен ықыласпен атап өтті. Шаһардағы Абай алаңында еңбек ұжымдары мен мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің қатысуымен мерекелік шеру ұйымдастырылды. Шеруді отандық кеме жасау ісінің көшбасшысы саналатын Зенит зауытының жұмысшылары бастаса, олардың ізімен өзге де ірі машина жасау кәсіпорындарының өкілдері саппен жүріп өтті. Ұстаздар мен дәрігерлер, спортшылар мен құрылысшылар да салтанатты шарадан қалыс қалған жоқ. Бұдан соң алаңға жиналғандар Астанада өтіп жатқан әскери парадты сахнаға орнатылған үлкен экраннан көрді. Мерекелік көңіл күйді жергілікті өнерпаздардың концерт көтере түсті. Әрбір азаматтың құқығы мен бостандығын қорғайтын ата заңның біздің өмірімізде алатын орны айрықша, дейді шеруге қатысушылар. Қасым ханның қасқа жолы дейміз, Есім ханның ескі жолы дейміз, Тәуке ханның жеті жарықсы дейміз. Ал бүгінгі таңда бәріміз мақтанып айтатын өзіміздің ұлт болып бекіткен, халық болып бекіткен егемен Қазақстанның конституциясы. Конституция күні бұл ерекше мейрам. Өйткені бұл біздің ең басты заңымыз. Осы заңға сай біздер өмір сүруіміз керек. Менің көптеген адамдардың бұны ой пікірі болар деп санаймын. Жалпы конституциямыз 200 жыл, 300 жыл, 300 жылдық тойласын деген арманда. Яғни ол біздің еліміздің егемендігінің кепілі.